Үшкөр кезеңі өте күштетті. Ұнады ма? Қорыққан кезеңі бірі. Той, пой деген әңгімені айтпа. Сен де, мен де мынау әннің, өнердің кәсіби жағына қарай жақынырақ жүрсек дұрыс болады. Барлығы бір уақытта ән айтып кете берсе болмайды ол деген. Харизмамен бауырап алатыным үшін, осындай әндер айтатыным үшін мені халық солай жақсы көреді. 24.5%-мен жартылай финалға өткен Айзат Айдосұлы. Айзат! Пайыздың потологын қойдым ғой мен деген. Бағасымды жерде тигізіп, басыммен қолымды ұстап шығып кеттім. Менің өнер жолында жүрген тамада ағаларым және музыкант ағалар мейрамханада антракт болып жатқан кезде телевизордағы QR-кодты іліп қойып, мені былайша айтқанда жарнамалады. Барша ағайын туыма, бауырларым және инстаграмдағы оқырмандарым, ауыл тұрғындары сүрінбей өткізгендеріңізге мыңда бір алғыс білдіремін. Сахнаға шыққан кезде мен Айзат, давай өзіңе сен мықтысың деп өзіме күш жігер беремін. И сахнаға отырған кезде тәлімгерлер маған қарайды ғой, халық та қарайды. И ол кезде деген мияулап қаламын. Сахнаның мысы басады. Енді осы кезеңде Айзат жоқ болды, қорқатын. Кәдімгідей билеп айтпай ақ қояйын, ол жерін қазір жарыласыңдар сахнада көресіңдер шоуымды. Қазақстан дауысы балалар жобасында өнерімді көрсетіп жатырмын. Оның бір өзі менің ауылымның арқасында деп білемін. Менің ұстазым сол ауылым, менің мақтанышым да ауылым. Мен жалпы мүлдем вокалдық үйірмеге бармаймын. Тек қана мен бармаймын, бұл жобада бүкіл қатысушылар барады. Мен ауылдың кең даласында, жазық даласында, қой бағып қарапайым мәдениет үйінде кіттай залының ішінде ән айтып өскен баламын. Мен тек қана артымда ауылым тұр қолдауға. Финалға бір саты қалды. Сонан өтсек, мен өте қуанатын едім. Біз Қаратөбе ауданының жалынды жастары, Қаратөбе баласы Айзат Айдосұлын қолдаймыз. Айзат! Біз сенімен біргеміз! Құрметті менің қолдаушыларым, алтындарым, менің жарық жұлдыз болып келе жатқаным сіздердің арқаларыңызда. Мен осы жолы жартылай финал кезеңінде өнер көрсетемін, сахнаны енді жандырамын. Маған дауыс беріңіздер, мені қолдаңыздар.